Жолдау Қазақстанның экономикалық моделін өзгертеді. Мәжіліс депутаттары осылай дейді. Егер президент айтқан тапсырмалар дер кезінде орындалса, еліміз алпауыт мемлекеттермен иық тіресетін деңгейге көтерілетінін айтады. Ол үшін әр азамат жауапкершілікті сезініп, міндетке сақадай сай болуы тиіс. Серпіліс үшін жұдырықтай жұмылу маңызды. Биылғы жолдау негізінде Қазақстанның экономикалық моделін өзгертуге бағытталған жолдау. Сондықтан бүкіл осы жолдаудың ішіндегі жеке-жеке тақырыптар бір-бірімен байланысты. Назар аударсаңыз, биыл президент бұрынғыдай жеке әлеуметтік мәселелер, жеке экономикалық мәселелер, жеке мысалы саяси мәселелер деп бөлген жоқ. Биылғы жолдауда бәрі де бағытталған мәселелер. Білімнің сапасын көтеру және де мұғалімдердің, ұстаздарымыздың біліктілігін арттыру бұл қажеттілік екендігін атап өтті. Менің ойымша біз мәжіліс депутаттары ретінде, жалпы әлеуметтік мәдени даму комитетінің мүшесі ретінде біз екі мәселеге көңіл бөліп жатырмыз. Осы қыркүйек айында келешек 5 жастан бастап жинақтау жүйесі қалай құрылады, ұлттық қор балаларға деп аталатын заң жобасының арасында екеуінің байланысы қалай болады, біз үлкен дөңгелек стол өткіземіз.